Assalomu alaykum hurmatli o'qirmonlar, qazir chiqib ketmay turibmizlar. Qazir men tikilay efirga qo'shib olayin. Salomat sizga. Dawsim yaxshi eshitib turman sizga? Yaxshi eshitib tur. Aha. Siz Koreya jurnalistlari Samat Ahmet bilan qazir tikilay efir baylansqa chiqib o'tirsiz. Siz Bursayeva Aygul Zarimxanovnasiz, durust qo'y? Iya. Yani osudan 2 ay burun joğalgan Kabduldina Albina'nın mamasısız. Bir ay 13-cü iyunda soñgı ret xabarlaştı. Sodan keyin xabarlaşqan joq. Bir ay bugün уже qancha gün boldı. Mine sodan keyin xabarlaşqan joq. Вообще joq. Çıqpaydı, вообще xabarlaşpaydı. Joq. Yenide kazır bizde köptügen suraqtar kelip jatır da, men sizde jağdayıñızı tüsünüp turmın. Bizge oqırmandar jazıp jatır, bul jağday üyindegilermen ursıp kalgan emes pe, ne üçin baylansqa çıkpay jatır degen suraqtı koyup jatır. Joq. Ol paçı künde, daşı keybe kezde eki ret çıqatın künde. Esi xabarlaspağan kezde ol aytat, mama men jumıstan çarşap keldim, men özüm xabarlasam dep, en köp degen 2 gün xabarlığa çıkpaytın, xabarlaspaytın, en köp degende. A osılay endi köpke deyin xabarsız, onde bolıp körmegen, eşkaşan da. Kazirgi tanda, negizi burun soñda osınday jağday bolgon ba? Joq. Mine 19-cı yıldan bastap ketti fevralda. Mine biyıl Kuday berse bunu 2 yıl bolatın net ketkenine. Sodan amaşık bolsa osu biyıl может qaytam dep oylagan. Joldasy qaytıs bolgandan keyin ol просто mına jaqtan endi Kazakstan tabısını özleriniz bilesiz koy. Ona jaqta endi üy aluu degen mümkün emes. Sol üşin üygö Çınap alam degeni koy. Sol üşin ketti koy. Onun Adna komutni kvartiya turamız sol üşin ol ketti. Onun kazır Oñtüstük Koreya yerinde jürgen tanıstarı, kızdarı olar sizdermen eşkanday baylans ornatıp jatkan joq ya? Joq bir kız. Taya degen kız men oturam, xabarlasıp oturam. Sol kız aytıp oturat. Özümde sol tağ alam bilmeyim ne kayda yetken de. Men prosto onun padruşkalar men bilay tanısıp körgen joq. Aytu bär jaqsın ki jumıs durus bolup jürgen bolatın. A ol endi bilay ayak astan joq bolup ketkenim bol. Antaŋ bolup kaldık. Kalay ol joq bolup ketken prosto. Siz jılamaңыз, men sizin jağdayıñızdı öte jaqsı tüsünüp turmın. Meniñ de şeşem bar, sizdi kazirgi jağdayıñızdı öte jaqsı tüsünüp turmın. Tem bolı mınau siz Kazakstanda, siz Koreya eline kızıñız kelip, osı jerde üstüz joğalıp ketkeni öte jürekke qatty batatın närse. Sizler sol eñ alğaş kün mağan baylansqa çıqqan künnen bastap, kazir mineke 22 kün boldı. 22 kün boyu bizdiñ atkarğan jumıstarımız. Men Oñtüstük Koreya yerinde 76 mäytxana men aurukhananı tekserip çıktım. Jalpı sanı 76. Yani ol jerde en ülken mäytxanalar, en ülken aurukhanalar. Ol jerlerde bul kızıñız turalı akparat joq, Allah'a şükür. Odan keyin yani türmeler, migratsiyalıq bölümderge biz arnayı hattardı jiberdik. Migratsiyalıq bölümlerde bul turalı akparat joq. Yani zansız bolsa da, yani migratsiya tarafından, polisiya tarafından ustaldı, waqtça ustaw izolyatorında otur degen närseler joq. Sonduktan bizde kazir bir gana küdügimiz bolup tur. Sol sizler ötkende bergen jigitti biz kazir kosumça tağı izdestirip jatırmız. Onun jağday fotorobotlarını dayındatıp. Bul kızımız sol bir jerde eli bolmasan bizdi körüp, otbasılıq jağdayınan jağday ursıp kaldı dep aytatın bolsaq, kızıñızdıñ da videoların kördük jağday, nemereñiz jibergen sizdiñ da videolarıñızdı körüp tur, ol baylansqa çıkuu kerek. Siz be kazir akparat berip tursuz, ondai adeti joq et dep. Bul kızdı kanday da bir azamattar jağday zorlap ustap oturuu mümkün degen küdük bizde payda bolup otur.
Иә, Сондықтан иә, енді Корея, сіз дұрыс түсініңіздер, Корея өте үлкен мемлекет. Оның әр бір ауылды жерлерінде жаңағыдай жалғыз мен өзім іздеуге, жалғыз мен өзім шыны керек, оны барлықтарыңыз түсінесіздер. Үлгермеймін де, ол менің қолымнан келмейді. Бүкіл қаласын, барлық жерді аралау. Сондықтан мінекей қазір оңтүстік Кореядағы Қазақстан Республикасының елшілік өкілдері арнайы іздеу сайттарына, яғни корейский сайттар бар, осылай із түзсіз жоғалып кеткендерді іздейтін сол сайтқа орналастырылды. Оның суреттерін біз бүгін постқа салдық, сол жерге кіріп көрсеңіздер болады. Яғни сіздің қызыңыз Габдулдина Альбина 1987 жылы дүниеге келген Қазақстан Республикасының азаматшасы туралы оңтүстік Кореяның ресми органдарына ақпарат беріліп, ресми іздеу сайттарына қойылды. Сондықтан біз тараптан қазір қолдан келгенше жұмыстарды жасап жатырмыз. Ертең тағы Алла қаласа бүкіл оңтүстік Корея елінде жұмыс істейтін арнайы, яғни илек деп аталады, жұмыс беруші офистер, сол жерлерге арнайы хаттар жіберіледі. Біз жалпы олардың тізімдерін алдық. Общий 5863 самушель бар екен оңтүстік Корея бойынша. Соның барлығына мен допрос жіберіп қоямыз ертең Алла қаласа. Бүгін барлығын дайындадық. Біз тараптан енді қолдан келгенше жұмыстарымызды барлығын жасап жатырмыз. Елшілік те құр қарап отырған жоқ. Олар да барлық жерді іздеп жатыр. Сізді жағдайыңызды түсініп отырмын. Құрметті бізді көріп отырған қыздар, жігіттер, осы әпкемізді көріп отырсыздар, мінекей ана жүрегі қан жылап отыр. Барлық ақпараттарды жан жаққа таратып, жұмыс істейтін жерлеріңізде сол илек самушелдердің барлығына сол суреттерді мен жаңа постын қойдым, соны көрсетіп қойсаңыздар болады. Одан кейін маған егер байланысқа шықсаңыздар, оңтүстік Кореяның бүкіл аумағы бойынша маған бір күнге волонтерлар керек болады. Қыздар, балдар, мен сіздер маған байланысқа шықсаңыздар WhatsApp желісіне, мен сіздерге арнайы қағаздарды жіберемін. Сол қағаздарды сіздер не істейсіздер? Яғни илек самушелдердің барлығына іліп, арнайы сол жаңағыдай өзіміздің іздеу жұмыстарын тағы жалғастырамыз. Менің байланыс телефон нөмірім +82 10 43 58 97 73 нөміріне байланысқа шықсаңыздар болады. Немесе осы қарындасымызды көрген білгендер болатын болса, тікелей 102 нөміріне, 112 нөміріне, яғни полициясына хабар берсеңіздер болады. Бұл қарындасымыз қазір ресми іздеуде. Естімейді. Дұрыс естімей жатыр да. Дұрыс естімей жатыр. Алла қаласа, міне тікелей Дұрыс сіздерге, естімей. иә, тікелей Дұрыс сіздерге естімей жатыр да. сол енді Алла қаласа шамалы сабырлы болыңыздар. Әлі із түссіз жоғалып кеткендердің қатарына кірген жоқ. Біз із түссіз жоғалып кеткендердің қатарына тек қана 6 айдан кейін ғана кіргізе аламыз. Енді Алла қаласа біз үміттеніп отырмыз. Сіз өзіңіз де мысалы ана жүрегі қазір қызым тірі деп отырсыз ғой, Алла қаласа табылып қалады қызыңыз. Аумин, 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 балам. Аумин, айтқаның келсін. Айтқаның келсін, алтыным. Қызының жасы қаншада қазір? Осы 15-ші июльде менің қызым 34-ке толды. Осы июльде мен ойлағам, осы туған күнінде мама деп маған телефон шалам ба дедім, жоқ, шалған жоқ. Отыз төртке толды қызым. Ол мен просто жүрегімді сезеді, что оны біреу қамап отыр зорлықпен. Ол беріле қоятын қыз емес, просто зорлықпен ұстап отыр. Телефон алып қойған, наверное. Ол қайтсе де хабарласатын еді. Жарайды, енді барлық нәрсе Алладан ғой. Бір Қызыңыз Аллаға, аман есен, бір қызыңыз Аллаға, аман есен бір табылсын. Алладан. Енді Бір қолымыздан Аллаға сіз келгенше мен сағам. ешқандай бір Мың да заң бір бұзған рахмет, емеспін. балам. Мен енді қолдан келгенше біз өзіміз тарапымыздан қандай әрекет жасау керек, соның бәрін жасап жатырмыз. Мың да бір рахмет, балам. Өстіп көмектесіп жатқаныңа мың да бір рахмет, балам. Просто бұл деген мемлекет басқа мемлекет қой.
Қазақстан іші емес, басқа мемлекет. Қалай, не істеуіміз керек? Просто күту ғана бізде. Қалай, барып келгенге шамамыз жоқ. Қалай, не істейміз басқа? Күтеміз, күндеміз, күнде міне. Алладан тілеп атырым күнде. Аман есен болсын деп. Жарайды, сізді міне сонша халық 100 мыңнан астам адам көріп отыр қазір. Барлығы Итай Қарамановсыз қолдан келгенше құрметті оқырмандар осы бір болып бір ана жүрегі қан қылып отыр ғой. Барлығымыз қолдан келгенше көмегімізді берейік. Егер Альбина өтініш енді әпкем екенсіз, менен жасыңыз үлкен, егер осы нәрсені көріп біліп отырсаңыз, егер бізді тыңдап отырсаңыз, осы қызыңыз жазып жатыр, мінекей бүгін анаңыз жазып жатыр, осы нәрсені көріп біліп отырған болсаңыз өтініш, бейжай қарамаңыз, бізге бір хабар беріңіз, кішігірім бір хабар бір берсеңіз, ары қарай біз өзіміз сізді егер қандай да көмек керек болатын болса, заңды жүзінде, медициналық жүзінде оның барлығын біз жасауға дайынбыз. Алла қаласа ертең оңтүстік Кореяның Мокпо қалаларында біз іздеу жұмыстарын жалғастырамыз. Мокпо, Чангвон қаласы, осы екі қалаға ертең біз визитке шығатын боламыз. Құдай қаласа барлығымыз дұғада болайық. Аман есен табылсын. Ең бастысы мәйітханаларда жоқ, ауруханаларда жоқ. Ең бастысы қызымыз тірі қазір. Амин. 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 Ол жұпа аяғыда шығатын еді. Просто ол зорлықпен ұстап отырған. Оны қаланың шетінен іздеу керек, қаланың ішінде емес, қаланың шетінен іздеу керек. Сіздің қызыңыз туралы бізде барлық ақпарат бар. Біз енді оны әлеуметтік желілерге алмаймыз. Бізде ақпараттың барлығын алдық жан жақты. Осы мінекей бізге байланысқа шыққандарыңызға 22 күн болды ғой. 22 күн бойы өзімізге тиісті ақпараттарды жинадық. Сондықтан сіздер тек дұғада болыңыздар. Алла қаласа жақсы жаңалықпен қуантайық сізді. Сіз жағдайыңыз міне қазір құрбандық шалып бүгін міне Аллаға сыйынып міне бүгін Алладан сұрап отыр сөзі. Бір Алланы ғана көзі болсын, бір Алла ғана болса деп отыр. Соған ғана сыйынып отырмын сені күнде күнде. Бәрі Алланың қолында. Біз түк істей алмаймыз, только күтумен ғана. Просто ана қызы деген 2 жыл болды көрген жоқ мамасын. Мен де көрген жоқпын, 2 жыл болды. Әйтеуір хабарласып тұрып, сайтпен сөйлесіп. Көмегің болса балам, көмекші ғой. Басқа не еді? Бізде осының алдында бірнеше адамдар жоғалып кеткен. Осы әлеуметтік желілер арқылы біз оларды ұзағымен 10 күннің 15 күннің ішінде тапқанбыз. Олар да Қазақстан азаматтары болатын. Алайда сіздің қызыңыздың қазір бұндай жағдайда болуы бізге уже қалай деп болады, күдік туғызып жатыр да. Яғни қандай да бір адам қысым көрсетіп ұстап отыр деген күдік бізде сондай. Иә, солай болды. Солай. Альбина қызым, қайдасың? Біз сені күтіп отырмыз. Дөче, байланысқа шығшы, Құдай үшін. Аман есен болшы. Жарайды, сіз жыламаңыз. Біз тікелей эфирімізді аяқтаймыз. Тікелей эфир сақталады. Құрметті оқырмандар, барлықтарыңыз қолдан келгенше осы әпкемізді, осы анамызды қолдайық. Осы Альбинаның табылуына барлығымыз бір кісілей атсалысайық. Рахмет барлықтарыңызға. Бүгінгі тікелей эфир сақталады. Оңтүстік Корея уақытысымен қазір сағат 10:30 кеткен кезде тікелей эфир болды. Аман сау болыңыздар. Рахмет барлықтарыңызға. Рахмет балам. Алла разы болсын. Рахмет, балам. Рахмет.